Украина емайжилері Донбасстар ашеслерінің күтлеви үжімлеріні ұрып қайтыра. Баштапның малыматына көре дұшманның 15-тен зиеде үжімі тоқтатылды. Бахмутон шарқы ве Женеби тарафларында қанлы ұрышлар олып кече. Андар ашеслерінің танк ве артиллериясы сусмай. Душман шиддетлі атешнен шер инфраструктурасыны йоқ етіп, Украина майесінен зайыф ерлеріні қадыра. Украина майжилер өз қави мұдафасы ве әрекетлерінен рашистлеріні фариқа. Авдеевка ве Маринка живарында да қанлы ұрышлар кете. Анда душман жебе сызығыны ишғал етілген Донецктен ұзақлаштырмаға істей. Ама ишғалжилер ичбір бұйық муафақиет или мақтанып оламай. За наявною інформацією, в тимчасово окупованому місті Ясинувата Донецької області під час перевезення одного з підрозділів окупаційних військ на бойові позиції втекли близько 20 осіб зі зброєю з числа раніше ув'язнених осіб. В результаті проведення розшукових дій 3 втікачів знищено. Заходи тривають. Як кажуть, бий своїх, щоб чужі боялись. Ишгалжилер ақиярда олған патлауларда қабатлы инсанларына белгіледі. ФСБ 2 ақияр сакинны тұтылғанны хабер етті. Ишгалжилер тарқатқан малыматқа көре тұтылғанларының біріні Украина мақсус қызметшілері да 2016 сенесі өз тарафына желп еткен. Санкедерсін Русия бұйық женг башлатқан сон, о пара үшін ишгалжилерінің арби объектлері ерлешмесі аққында Украина тарафына хабер еткен. Мабуслерін Украина тарафдарлары деп адландырып, девлет қайынлігінде қабатлайлар. Ақиярының ишгалжилер махкемесі тұтылғанларына ең азындан 2 айға апысқанеге ташламақ қарарына шығарды. Херсон вилетінде қырсыланған фаал Сергей Цегипа ишғал етілген Қырымда тапылды. Ишғалжилер оны яңы СИЗОға ташлаған. Эсасенанда яңы ишғал етілген территорияларының сакинлері тұтыла. Бұны Қырым аққорчылайжы группасы хабер етті. Сергей Цегипаның адвокатына ФСБ берген жебабында женг вақтында о Русия менфаатларына зарар кетірдімі йоқмы тешкірлі екен. Цегипа журналист, язычы фаал ве Каховский плацдарым тешкілятының елбашысы. Да мартның 12-сінде о Таврийский қасабасы тарафына кеткені вақыт онен бақ ве о озуде жойылды. Мартның 13-інде қырсыланған журналист Олег Батурин азат етілген сон, Херсон вилеті девлет мемориетінің бинасында тұтылған вақыт Цегипаның соядына ве қомшы одалардан оның сесін ештікеніні хабер етті. Ишғал етілген Қырымда сөзде девлет сымарышы или социаль объектлер құрылышы тоқтатылды. Бұны Украина президентінің Қырымдаки дайми темсілжісі Тамила Ташева хабер етті. Цемент ве бетон темин етілігі тоқтатылған. Қырымда эпсы бетон шіркетлері имайын шатлары азырланмасынен ұғыраша. Газ платформалары, Қарадеңіз флотының штабы, арбиян барлар, аэродромлар, Кереч көпірінде патлаулар олған сон, Русияның ава мұдафа құветлерінің файдасызлығыны әркес көріп, телекесілік олмаған аңлады. Август ве сентябрінің башында ишғал етілген Қырымда арби саяси вазиет деңіші башлады дейді Ташева. Усі дії підконтрольних Російської Федерації адміністрацій, нібито для захисту півострова, як от, наприклад, фортифікаційні роботи, насправді є звичайним укріпленням бойових позицій. Навіть перевірка підвалів і бомбосховищ окупованого Криму розпочалася через зміну настроїв населення та тиск населення на окупантів. Окупаційні адміністрації не переймаються безпекою простих мешканців півострова, адже російське керівництво наказує їм перепрофільовувати місцеві підприємства для військових потреб, провести фортифікаційні роботи і забезпечити солдатів Росії тепловізорами та спідньою білизною. В окупованому Криму зупинилися всі будівництва соціальних об'єктів за так званими держзамовленнями. Причиною стала відсутність постачання цементу і відповідно бетону. Цікаво дізнатися, куди подівся весь бетон у Криму. Наскільки стало відомо, Бахчисарайський цементний завод «Будіндустрія» першочергово забезпечує так званого пріоритетного замовника Міноборони Російської Федерації. На заводі у селищі Шкільне Сімферопольського району почали виробництво протитанкових загороджень, а на північ Криму вантажівки везуть бетонні конструкції для будівництва протитанкових загороджень так званих «зубів дракона».
Rusия реберлері işgal Қырымнан меселесі беден чезілді дегені енді арқа плана чекілді де президенттің темсілжесі. Rusия фаал шекілді Украина ярымаданы қайтармасына қаршылық көстермеге азырлана. Ама русларанда бір қалып оламазлар дейді Ашева. Жодні зуби дракони чи окопи не зупинять Збройні сили України від звільнення суверенної території України. Деокупація Криму – лише питання часу. Ворог це чудово розуміє. Тому замість риття окопів закликаємо окупантів забиратися з нашої землі через поки що цілий Кримський міст. Україна переможе. До зустрічі у вільному українському Бахчисараї. Rusия Қырымда қырсыланған мүлкі чун Ивас төлейджек Франкистанның юқары махкемесі тежавыз Русияден Украинаның Ашат банкына одеме берілмесі қарарына да бір керет аздықлады. Шымдылық Русия Ашат банк мүлкиеті үшін тәхменен $1,5 миллиард төлемелі. Украина президенті Володимир Зеленский қайдеткеніне көре, бұл девлет мойселерінің işgal етілген Қырымда тұтып алынған мүлкиеті үшін одев төлемесі бойынша ilk ғалебе қарарыдыр. Більше 6 років боротьби, десятки тисяч сторінок юридичних документів, багато надій і не менше скепсису, який дехто висловлював. Але є ця перемога для України. Росія відповідатиме за усі вкрадені активи української держави і компанії. Це перша перемога державної кампанії в судах проти Росії щодо захопленого в Криму. Я дякую кожному і кожній, хто забезпечив цей результат.